сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер. Жылумен қамту және жылуландыру негіздері пәнінің екінші дәрісін бастаймыз. Сіздермен бірге аға оқытушы Акербаевтың өте жаңа оқытушы болады. Энергетикалық жүйелер кафедрасының аға оқытушысы. Екінші дәрісіміз жылу энергия көздері. Дәрістің мақсаты жылу мен қамту жүйелері, жылу көздерінде жылу энергиясын өндіру, жылу мен электр энергияларын араластырылған тәсілмен өндіру, жылу көздерінің сұлбалары, жылу тасымалдағыштар сипаттамасы. Жылу энергия көздері жылу мен қамту жүйелері күрделі инженерлік құрылым болып саналады. Жылу мен қамту жүйесі үш буыннан құрастырылады. Олар жылу көзі, жылу жерлері және жылу тұтынушылары. Тұтынушыларға жылу энергиясын өнімдеу үшін жылу көзінің бірнеше түрлері қолданылады. Олар ретінде жылу электр орталықтары немесе ауданның жылу бекеттері деп аталатын ірі аудандық қазандықтар болуы мүмкін. Жылу өздерінде жылу энергиясын өндірудің екі тәсілі қарастырылады. Араластырылған және бөлек. Егер жылу мен қамту жылу электр орталығынан болса, жылу мен электр энергиялары араластырылу тәсілімен өндіріледі. Мұнда жоғары потенциалды жылу электр энергиясын өндіру үшін, ал төменгі потенциалды жылу су жылу мен қамту жүйелері үшін қолданылады. Жылу мен электр энергияларын араластырылған тәсілмен өндіруде жылу мен қамту орталықтандырылған болып саналады. Бұл жағдайда отынның үлесті шығыны бірсыпыра төмендеуі қамтамасыз етіледі. Жылу өндіру процесіне қатысатын негізгі құрылғылары жоғарғы қысымды булы қазан, турбина жылу қыздырғыштар, жылу электр орталығының жылу дайындау құрылғыларын құрайды. Жылу көздерінің сұлбалары. Жылу электр орталығының қазанында отынның жану кезінде химиялық энергиясы жылу энергиясына айналуы жүзеге асырылады. Бұл жағдайда отынның жанатын элементтері тотықтандырғышпен қосылады ауаның өттегісіне. Соның нәтижесінде жанудың газ тәрізді өнімдері пайда болады да көп жылу бөлініп шығады. Ол қазан қондырғысында айналатын жұмыс денесіне беріледі. Бұл қазанның жоғарғы қысымен бұл турбинасына келіп түседі. Онда бұл турбина мен электр тоғын өндіретін роторды айналдырады. Сондықтан жұмыс атқаратын дененің жылуы турбинадағы будың кеңеюі кезінде электр энергияны шығару үшін, ал будың жасырын жылуы жылытқыштарды желілік суды қыздыру үшін қолданылады. Жылу электр орталығында орнатылған турбинадағы будың барлығы конденсаторға келіп түседі. Келіп түспейді. Онда 0,25-0,6 мегапаскаль қысымды будың бір бөлігі алынады да тұтынушыларға жіберіледі. Будың қысымы төмендейді. Кеңею кезінде және турбинада шыққан кезде 0,03-0,4 мегапаскальға дейін жетеді. Сосын конденсаторға келіп түседі. Бұл конденсатқа айналған соң конденсат құбырлары арқылы жылуын судың қоректендіруші су қыздырғыштарына беріп қайтадан булану үшін қазанға келеді. Жоғары потенциалды жылу электр энергиясын өндіру үшін, ал төменгі потенциалды жылумен қамту үшін қолданылады. Бұл жылу мен электр энергияның араластырылып өндіру тәсілі. Жылу мен электр энергияларын араластырылып өндіруде жылу электр орталығының сұлбалары мен құрылғылары жылу мен қамту жүйесінің түріне байланысты. Жылу мен қамту жүйесі ол ашық және жабық болады. Жабық жылу мен қамту жүйесінің сулы жылу желілерінің суды үш сатылы дайындаудың принципиалды сұлбасы 2-1 суретінде көрсетілген.
бұл жерде орталықтандырылған жылумен қамтудың жоғарғы түрі болып жылуфикация саналады. Жылуфикация дегеніміз жылу және электр энергияларын араластырып өндіру негізінде жылумен қамту болып табылады. Жылуфикацияда бұл пайдалануы негізделгені тиімдірек. Оның бастапқы қысымы 0,6 мегапаскаль диапазонда электр тоғын өндіреді. Содан кейін жылу тұтынушыларға беріледі. Жылумен қамтудың жылу жүктемесі 500 мегаватт немесе одан жоғары, оған жағдай жылуфикация тиімді болып есептеледі. Мына жерде жылу мен электр энергияларын араластыру тәсілімен өндірудің принципиалды сұлбасы, бұл жерде жоғары қысымды бу қазаны, конденсатты бу турбинасы, бу турбинасының конденсаторы, конденсатты сорғыш бар. Бұл пайдалануға негізделген жылытулық аудандық қазандықтарда бу алу тиімдірек, өйткені жылытылатын мерзімде жылу тұтынушыларға жылу энергиясын өндіру үшін бұл беріледі. Егер жылу энергиясы қазандықтан, ал электр энергиясы конденсация станциядан алынса, бұл жағдай жылу мен электр энергияларын бөлек өндіру тәсілі болып саналады. Жылу мен қамту бөлек өндіру тәсілімен болғанда қазанда өндірілген жылу тасымалдағыш су немесе бұл жылу желісінің құбырлары арқылы тұтынушыларға беріледі. Ал қайтатын құбыр арқылы тұтынушылардан қазандыққа қайтарылады. Жылу тұтынушыларда желілік су салқындайды, ал өзінің жылу потенциалының бөлігін бөлмелерді жылытуға немесе ыстық су дайындауына немесе желдету жүйесіне ауа баптау үшін береді. Жылу энергиясын бөлек өндіру қазандықтар арқылы кең қолданылады. Бұл жерде аудандық қазандықтың принципиалды сұлбасы 2:2 суретінде көрсетілген. Бұнда су жылытқыш қазан, химиялық су тазарту, толтырғыш судың дайраторы, толтырғыш сорғышы, желілік сорғышы, шик судың сорғышы, рециркуляциялық сорғыш, дайратор болудың салқындатқышы, су ағынды эжектор, газ бөліну багы, эжектордың сорғышы, ыстық судың бак аккумуляторы, қысым реттегіш. Қазандықта химиялық су тазарту қондырғыларының орнату қарастырылады. Онда жылу желісін бастапқы сумен толтыру және пайдалану кезінде су дайындалады. Химиялық су тазарту қондырғыларында судың жұмсаруы көмір қышқыл мен ерітілген қышқылдардан және ерітілмеген механикалық қоспалардан босатылуы қарастырылады. Су жұмсарту кезінде қап интенсивті жойылады. Судан қышқылды, көмір қышқылды және ерітілмеген қоспалары жою арқылы жылумен қамту жүйесінің коррозия және ластану процестері төмендейді. Жылу тұтыну жүйелеріне немесе құбырларына су жоғалу немесе бөліну процестері жылу желісінің толтырылуы деп аталынады. Қазандыққа қайтатын қазандыққа қайтатын кезде желілік су лас жинағыш арқылы өтеді.
Одан өткен кезде судан өлшеген механикалық қоспалар жойылады. Қабыршақ, құм, коррозияны ауыстырулар. Аудандық қазандықтардың жылу қуаты 175-235 мегаватт құрайды. Осындай жылу жүктемелердің концентрациясы үлкен агрегатты қазіргі уақытта техникалық жабдықталған қазандарды пайдалануы тілейді. Олар отынды қолдануда жоғарғы пайдалы әсерлік коэффициентімен қамтамасыз етеді. Қалаларды жылумен қамту үшін жылу тасымалдағыш ретінде ыстық суды, ал өндірістік кәсіпорындарда сулы буды пайдаланады. Жылу көзінен жылу тасымалдағышты жылу құбырлары арқылы тасымалдайды. Ыстық су тұтынушыларға беретін құбырлар арқылы кіріп өзінің жылуын жылу алмастырғыштарға беріп, суытылғаннан кейін жылу көзіне қайтатын құбырлар арқылы қайтады. Осылай жылу тасымалдағыш жылу көзімен тұтынушы арасында айналымда болады. Жылумен қамту жүйелерінде жылу электр орталықтарынан ең шеткі жылу тұтынушыларға дейін жылу желілерінің ұзақтылығы ондаған шаршы метрді құрайды. Орташа жұмыс атқаратын радиусы 15-30 км дейін, ал аудан қазандықтарының әсер ету орташа радиусы 2-3 км дейін жетеді екен. Жылу тасымалдағыштардың сипаттамасы. Қалалардың тұрғын аудандарының жылумен қамту үшін жылу тасымалдағыш ретінде температурасы 150 градус Цельсия ыстық су пайдаланады. Ал өндірістік кәсіпорындарында бұл қолданылады. Жылу тасымалдағыш жылу көздерінен жылу құбырлары арқылы тасымалданады. Ыстық су тұтынушыларға жылу желілерінің беретін құбырлары бойынша жеткізіледі. Жылу тұтынушыларға өз жылуын беріп суығаннан кейін жылу желілерінің қайтатын құбырлары бойынша жылу көзіне қайтып келеді. Міне осылай жылу тасымалдағыш үздіксіз жылу көзімен тұтынушылар арасында айналып жүреді. Жылу тасымалдағыштың айналуы жылу көзінің сорғыштары арқылы қамтамасыз етіледі. Егер жылу көзінде өнімделмесе, жылу желісінің беретін құбырлары бойынша өз қысымымен өндірістік тұтынушыларға келеді. Жылу алмастырушыларға шоғырланып өз жылуын береді. Пайда болған конденсат артық қысым әсерімен немесе конденсаттық сорғыш көмегімен жылу көзіне жылу желісінің қайтатын құбырлары бойынша жылу көзіне қайтып келеді. Аз дәрежеде сулы жүйелер өндірісте қолданылады. Су тасымалдағыштың буға қарағанда артықшылықтары жылу көзінен су температурасын өзгертіп тұтынушыларға жылу жіберуді орталықтан реттеу мүмкіндігі, энергетикалық потенциалын, яғни температурасын жоғалтпай ұзақ қашықтарға тасымалдау мүмкіндігі. Бұл ірі жүйелерде 1 км ұзақтыққа температураның түсуі 1 градус. Ашық жылумен қамту жүйе кезінде жергілікті жылыту және ыстық сумен қамту жүйелерінің жылу желілеріне жалғастырудың төмен бағасы. Біздің елде қалалар мен ірі тұрғылықты мекендердің тұрғын коммуналдық шаруашылығында жылумен қамту жүйелеріне жүргізілетін ең үнемді бағыт. Жоғарыда көрсетілген су тасымалдағышының оң қасиеттері кеңінен қолдануға мүмкіндік береді. Жылу желілерінің беретін құбырындағы судың температурасы 150 градус, одан жоғары 180 градустен артық болуы мүмкін. Будың тасымалдағыш ретінде суға қарағандағы артықшылықтары жылу тұтынудың барлық түрлерін технологиялық дұрыстары қанағаттандыру мүмкіндігіне негізделген үлкен әмбебаптығы. Тасымалдағышты тасымалдауға электр энергиясының аз шығынын бұл жүйелерінде конденсатты қайтару үшін энергиясының шығыны сулы жүйелердегі суды қозғалтуға қарағанда әлде қайда төмен. Будың кішкентай тығыздығы су тығыздығынан төмен болу салдарынан
гидростатикалық қысымның кішкентай болуы. Тұтынушыларда бұл кезінде қажетті конденсат бұраушылар мен конденсатты қайтару бойынша сорғыш қондырғыларын орнатпай-ақ пайдалануы. Бұдың энергетикалық потенциалы тасымалдау кезінде көбірек жоғалады. Орташа 1 км ұзақтылыққа 0,1-0,15 мегапаскаль құрайды. Бұл жүйелерінде конденсат тұтынушылардан жиі ластанып, және толық қайтпайды. Ол жартысынан көбі, енді 40-50% бұл оны тазалауға және қазандарды қосымша қоректендіру суын дайындауға қосымша шығындарды талап етеді. Суылы жылумен қамту жүйелеріндегі турбиналар сұрыптауындағы бұл қысымы өте төмен болуы мүмкін. Ол 0,6-дан 0,2 мегапаскальға дейін, 0,106-дан 0,10 мегапаскальға дейін. Ал бұл жүйелерінде ол 1-1,5 мегапаскальды құрауы тиіс. Турбиналар сұрыптауындағы бұл қысымның жоғарылауы жылу электр орталығындағы отын шығынының өсуіне жылу энергиясын өндіруді төмендетуге әкеліп соғады. Сулы жылу мен қамту жүйелерінде жылу электр орталығында бұл сулы қыздырғыштан қымбат және күрделі бұл түрлендіргішті орнатпай-ақ таза қалпында сақтауға мүмкіндік береді. Енді алдында аудандық қазандықтың принципиалды суласына келетін болсақ, бұл жерде аудандық қазандықтар жылу қуаты 175-235 мегаватт құрайды деп айттық қой. Бұл қалаларды жылумен қамту үшін жылу тасымалдағыш ретінде бұл жерде ыстық суды, ал өндірістік кәсіпорындарда сулы буды пайдаланады. Бұл жерде жылу көзінен жылу тасымалдағышты жылу құбырлары арқылы тасымалдайды. Тұтынушыларға беретін құбырлар арқылы тұтынушыларға ыстық суды құбырлар арқылы кіріп, өзінің жылуын жылу тасымалдағыштарға беріп, суытылғаннан кейін жылу көзіне қайтатын құбырлар арқылы қайтады. Осылай жылу тасымалдағыш жылу көзімен тұтынушы арасында айналымда болады. Өндірістік тұтынушыларға жылу алмастырғыш ретінде бұл қолданылса, онда желінің беретін құбыры буды тасымалдайды. Ал содан кейін жылу тасымалдағыштарда өзінің жылуын береді де конденсациялайды. Осының салдарынан пайда болған конденсат желінің қайтатын құбыры арқылы қысым артықшылығымен немесе конденсатты сорғыш көмегімен жылу көзіне қайтады. Орталықтандырылған жылумен қамту жылу электр орталығымен аудандық қазандықтардан болғанда жылу шығынын күрт қысқартуға, жылу жайлығын жақсартуға және қоршаған ортаның ауа бассейнінің ластануын азайтуға күрделі және пайдалану шығындарын төмендетуге мүмкіндік береді. Сіздерге арналған бақылау сұрақтары: жылу көзінде жылу энергиясын өндіру тәсілдері, жылу көзінің түрлері мен сипаттамалары, жылу электр орталығының сұлбасының негізгі қондырғылары, аудандық қазандық сұлбасының негізгі қондырғылары, жылу тасымалдағыштар сипаттамалары. Келесі дәріске дейін осы сұрақтарға жауаптарымызды жазып келсеңіздер, мына жерде жылу электр орталығының сұлбасының негізгі қондырғылары жаңағы сіздерге айтып кеттім. Сосын мен беретін кітапте оның барлығы болады. Сау болыңыздар. Келесі кездескенше.